Сәлеметсіздер ме? Шығыс Қазақстан гуманитарлық колледжінің білім алушылары. Сіздермен математика пәнін жүргізетін Сапаргалиева Гүлмира Советхановна, математика және арнайы пәндер оқытушысы. Бүгінгі тақырыбымыз алғашқы функция және интеграл. Мақсатымыз алғашқы функция және интеграл тақырыбына есептер шығару, білімдерін бекіту, тереңдету. Сонымен, сабақтың, яғни тақырыптың қажеттілігі физика пәнімен және геометрия пәнімен пәнаралық байланыстың орнауы. Сондықтан, алғашқы функция түсінігіне көбірек есептер шығара білуіміз қажет. Алдымен қайталау жүргізіп алайық, яғни кейбір түсініктерді қайталап алайық. Алғашқы функция дегеніміз не? Сонымен, егер f'(x) тең fx теңдігі орындалса, онда үлкен fx-ті fx функциясының алғашқы функциясы деп атайды. Және интегралдың формуласын экраннан көріп отырсыздар. Алғашқы функцияның негізгі қасиеті, егер fx және fx функциялары fx функциясының алғашқы функциясы болса, онда олар бір-бірінен тұрақты санға ерекшеленеді. Яғни, с тұрақты санын қосу арқылы ерекшеленеді. Алғашқы функцияның геометриялық мағынасы графиктері өзара параллель қисықтар тобын береді. Алғашқы функция табудың 3 ережесі бар. Біріншісі, қосындының алғашқы функциясы қосылғыштардың алғашқы функцияларының қосындысына тең. Екінші, тұрақты k коэффициентті алғашқы функциясының алдына шығаруға болады. Үшінші, күрделі функцияның алғашқы функциясы 1 бөлінген k коэффициентін алғашқы функцияның алдына шығарып көбейтінді ретінде жазуымызбен ерекшеленеді. Енді осы алғашқы функциялар табудың бірнеше формулаларын еске түсірейік. Экранға назар аударыңыздар. Есімізге түсірген, қайталап өткен формулалардың көмегімен мынадай мысалдарды шығарып көрейік. Бірінші, 3x қосылған 2 функциясының алғашқы функциясын табыңыздар. Алғашқы функциямыз 3x квадрат бөлінген 2 қосылған 2x плюс с-ға тең болады. Дәптерлеріңізге менімен бірге шығарып, есепті тексеріп отырыңыздар. Келесі, косинус квадрат x минус синус квадрат x функциясының алғашқы функциясы неге тең? Сонымен, алғашқы функциямыз 2-ден 1 синус 2x плюс с-ға тең болады екен. Келесі мысалымыз. Мынадай түрде болады. 4 бөлінген түбірасты x минус x функциясының алғашқы функциясы неге тең болады? Тексерейік. fx тең 8 түбірастында x минус x квадрат бөлінген 2 қосылған с-ға тең болады екен. Жақсы. Сонымен үйге тапсырма 10 сұрақтан тұратын тест есептерінен беріледі. Есептерді шығарып, Canvas платформасына жүктеулеріңізге болады. Алдарыңызда осы тест есептерінің нұсқалары көрсетілген. Сонымен қатар, бүгінгі сабақтың толық теориялық материалын Canvas платформасынан және колледж сайтынан көрулеріңізге болады. Назарларыңызға рахмет, сау болыңыздар.